Теннистен Дэвис Кубогының ширек финал аясында еліміздің теннисшілері Швейцарияда жергілікті спортшылармен күш сынасады. Аталған жарыста Қазақстан атынан 5 спортшы. Команда капитаны Диас Досқараев, Михаил Кукушкин, Андрей Голубев, Евгений Королев және Александр Недовесов шығады. Ал қарсыластар сапында әлемге әйгілі Роджер Федерер мен тағы да басқа мықтылар бар. Қазір қос құрама ойын алдындағы жаттығуларын өткізуде. Айта кетейік, кездесулер 4-ті мен 6-шы сәуір аралығында өтеді.